Оқушылардың қоғамдық мәселелерге араласып, әлеуметтік белсенділігі мен азаматтық жауапкершілігін арттыру мақсатында жүзеге асатын жобалардың бірі екі апта ауылда жазғы тәжірибесі. Өскемен қаласы NIS мектебінің жоғары сынып оқушылары аталмыш тәжірибе барысында ауылдың тұрмыс тіршілігімен танысып, еңбек тәрбиесінен өтуде жауапкершілік, төзімділік, бейімдеушілік сынды дағдыларын шыңдай түсті. Сабақта ұзақ болғандықтан және мен апа-атама келе алмайтынмын. Бірақ та осы жоба арқылы мен жазда апа-атама келдім. Осы жоба арқылы мен ауыл тіршілігімен танысып, апа-атама көмектестім. Міне, немерелерім, бала-шағаларым ауылға демалуға келді. Аздап бақшамыз бар. Сол бақшамызда жұмыс істейміз. Балалар бізге көмектеседі. 7-ші сынып оқушысы Дилназ Сейтканова жобаны қаланың шетінде жаңадан үй салып жатқан туыстарының үйінде өтіп, өзіне үлкен тәжірибе жинақтаса, ал апай жездесі үшін жаңа үйдің жуып-шаю жұмыстарын атқаруда көмекші болды. Кей оқушылар жер үйде тұратындықтан тәжірибені өз үйлерінде өтті. Олар жыл көлемінде сабақтан босамағандықтан үй тірлігіне көп уақыт бөле алмайтын. Сондықтан жазғы демалыспен бұл тәжірибе ата-анаға қолғабыс етуге үлкен мүмкіндік берді. Инноват бізде далада міне бақша суарады, үйде краскілеу жұмыстары жүріп жатыр. Әр түрлі осындай көп жұмыстарға көмектеседі. Аула сыпыру, бау-бақша суару және шөп жинау мен үшін күнделікті жұмыс болып келеді. Алайда пәтерде тұратын достарым және сыныптастарым үшін екі апта ауылда жобасы күнделікті тұрмыстық желідегі жұмыстарды бөлуге көмектеседі деп ойлаймын. Аталмыш жобаның басты мақсаты қалада өскен балалар үшін ауыл түсінігін қалыптастырып, туған жер тынысына жақындату арқылы патриоттық сезімін нығайта түсу. Еңбектену үстінде ауылдың проблемаларын көзбен көрген жасөспірім болашақта шешу жолдарына идеялар ұсынып, туған жердің көркеюіне үлес қосады деген ойдамыз.